Оралда қала күніне орай тұрғын үй кезегінде тұрған 36 отбасы баспаналы болды. Сондай ақ су тасқынынан зардап шеккен екі көпбалалы жанияға пәтер кілті табысталды. Қоныс иелерін аймақ басшысы Нариман Төреғалиев құттықтады. Оралда тасқыннан зардап шеккен отбасылардың барлығы дерлік баспаналы болды. Алайда араларында түрлі себеппен тұрғын жайсыз қалған жанұялар да бар. Қазір бұл санаттағы тұрғындардың мәселесі ретімен шешімін тауып келеді. Бұл тұрғыда Атымтай жомарт азаматтардың көп көмегі тиюде. Екі үйді сатып алып беріп жатыр. Осының барлығы аз ақша емес. Сондықтан да осындай бізге жаны ашитын осындай жаңағы демеушілеріміз міне болып жатқан жағдайға бей-жай қарамайтын. Шын жүректен міне осындай шешім қабылдап, осы далада қалып қоймасын осы отбасылар деп, міне біз заң аясында көмекте салмаған семьяларға осындай біздің жақсы демеушілеріміз, жанашыр адамдарымыз көмектесіп жатыр. Сондықтан тағы да мен рахмет айтамын, барша қала тұрғындарын қала күнімен құттықтаймын. Қала күні қарсаңында саяжайдағы үйлерін су шайған қос отбасы қуанышқа кенелді. Олар демеушілердің арқасында су жаңа пәтерлерге қол жеткіз. Үйсіз қалған көп балалы жанұялардың қиын жағдайын ескерген ыстық жүрек жеке қоғамдық қоры көмек қолын соз. Қос отбасыға да екі бөлмелі пәтерлер сатып алынды. Документтер жоқ болды. Сол енді бірақ үйсіз қалып қойған кісілер біреуінің баласы инвалид екен, сосын бір көмегіміз деп қайырымдылық қордан деп беріп жатыр. Біздің депутаттар бұл жерде списогы бар, кім қарысқан. Солар көмектесті 112 миллион ақша жинадық, сосын содан банаға 320 отбасына 2 айға біздер дейтін банаға 200 мыңнан ақша бөлдік. Арнайы пәтер иелеріне құжатпен бірге табысталады, шын жүректен құттықтаймыз. Қуаныштымын үй беріп жатқан кісілерге, депутаттарға жаңа. Біз деген бірінші саяжайда елочкада тұрдық, үйіміз суға кетті. Документ жағынан жаңа бір аулада екі үй болғандықтан бір үй алтыда бір үй ала алмай қалдық төрт баламен. Сол жағынан екі комнатты 84 квадрат метр беріп жатыр. Өте қуаныштымын. Көке болу өзімізде кеше ай кеше естідік, кешке қарай кешке әйбеттерден басқа ай звондады. Ялып тұрсыз, өтіп тұрсыз, келіңіздер, бізге сүнбейміз, документтеріңіз жібере беріңіздер деп біліп, күшті үй деген ұнады. Мынандай үй алып береді деп ойлаған жоқпын. Бұл күні ұзақ жыл пәтер кезегінде тұрған 36 отбасы да естен кетпес әсерлі сәтті бастан кешірді. Тұрғындардың қоныс той қуанышына аймақ басшысы арнайы барып ортақтасты. Баспаналы болғандардың дені көпбалалы отбасылар мен мүгедектігі бар жандар. Мемлекет басшысы жалпы мынау халықтың әл-ауқатын арттыру, халықтың өмір сүру сапасын жақсарту, сонымен қатар мынау тұрғын үй мәселесін шешу туралы тапсырмасы бар. Сол мақсатта Батыс Қазақстан облысына биылғы жылы мынау мемлекеттік екі бағдарлама аясында қаражаттар бөлінген болатын. Осы тапсырманың аясында биылғы жылы біз жылдың аяғына дейін қалада кезекте тұрған 200 отбасына осындай тұрғын үйлерді сатып алып тапсыратын боламыз. Альфия Утиева жаңадан бой көтерген 5 қабатты тұрғын үйден кезегі жетіп, 3 бөлмелі пәтерге қол жеткіз. 8 бала тәрбиелеп отырған ана бұған дейін пәтер жалдап жан бағып келген. Енді өз үйім, өлең төсегім деп арқаны кеңге салатын күнге жетіп отыр. 13 жылдан бері қарай очередьте тұрмыз. Сол бүгін сәті түсіп, очередьіміз келіп, осы үй иесі болып отырмыз, кілтімізді алып. Көп-көп рахмет айтамыз облыс әкіміне. 85 жастағы Нұрзия Қасымованың шаңырағында да шашу шашылып, ақ тілектер ақтарылды. 6 баланы аяқтандырып, ұрпақ қызығына бөленіп отырған ақ жаулықтана жаңа қоныстың құтты шаңыраққа айналғанын қалайды. Өмір бойы еңбек еттім. Балдарды өсірдім. Бүгін осы еңбегіме үй алып жатырмын. Көп-көп рахмет. Немереммен енді тұрамын. Орал қаласында тұрғын үй кезегінде 22 мың адам тұр. Оларды баспанамен қамту жұмыстары кезең-кезеңмен жүзеге аса бермек. Гүлден Аюпова, Рүстем Ишанов, Кенжебек Салықов, Ақжайық ақпарат.